Президент Қасым Жомарт Тоқаев жұмыс сапармен Қарағанды облысына барды. Мемлекет басшысы жаңадан ашылған білім және спорт орталықтарының жұмысымен танысты. Бұқаралық спортты дамытудың маңыздылығына тоқталған президент индустриалды өндіріс орындарын аралады. Қарулы күштер саласына қажет жабдықтар шығаратын және ферроқорытпа зауыттарымен өзге де бірқатар маңызды нысандарға барды. Қарағанды облысында жаусымды мектептер жетерлік, сол үшін білім ордалары бой көтеріп жатыр. Абай есімі берілгелі жатқан 104-ші гимназия солардың бірі. Қасым Жомарт Тоқаев алдымен осы жаңа мектептің мүмкіндігімен танысты. 1200 оқушыға шақталған білім ошағында робототехника, STEM кабинеттері, арт-студия мен телестудияға дейін бар. Мен жаңа мектептің оқушысымын. Қаламызда осында мектепте салып жатқаны бізді қуантуда. Осы қуанышты еселей түсуге коронавирус кедергі. Сабақ онлайн. Кезекші сынып оқушылары ғана келіп оқиды. Десе де, індет мәңгі емес, әлі ақ дәстүрлі білім беру форматына ораламыз, деді президент. Сол үшін балалар мен ұстаздарды сабырға шақырып, үш тілді білім беру жүйесінің қалай іске асып жатқанын тексерді. What's your name? My name is Dilmuhammad. Dilmuhammad. Do you enjoy your study here? Yes, I enjoy. What about your English? My English is very good. Much better than mine. Біліммен қатар спортқа да ерекше ден қойылған. Биыл бір емес, екі кешен пайдалануға берілді. Президент барған үлкен теннис орталығы соның бірі. Мұнда 11 корт бар, жетеуі іште, төртеуі сыртта. Заман талабына сай орталық ашылғалы облыста теннистің осы түрмен айналысатындар 3 есеге, яғни 1500-ға артқан. Бұл мемлекеттің меншігінде емес, бұл жеке федерацияның меншігінде. Сондықтан бұл жерде әртүрлі деңгейде жүреді. Ақылы қызметте де бар, ішінде мемлекеттік тапсырыспен жұмыс істейтін тренерлер бар, жаттықтырушылар. Олар белгілі бір санды балаларды жаңа тегін жаттықтырады. Үлкен теннис қана емес, үстел теннисі орталығы да салынған. Жаңа нысанға жасөспірімдер арасындағы чемпиондар Алан мен Жанерке секілді жастар мұқтаж еді. Енді шеберліктерін осында шыңдайды. Біз сүйікті қаламызда осындай ғажап ғимараттың салынғанына өте қуаныштымыз. Жаңа орталықта біз өзіміз ұнатқан спорт түрімен айналысуға зор мүмкіндік алып отырмыз. Енді барлық спортшылардың атынан сіздерге айтар алғысымыз шексіз. Үміттерімізді ақтаймыз. Қандай жақсы зәулім орталық. Бұл сарай былай айтқанда. Сондықтан балаларға жаңа жетістіктер тілеймін. Қазіргі таңда енді күрделі заман болып тұр, пандемияға байланысты бар, дегенмен жаттығулар жалғасуда, сондықтан келешекте жаңа жеңістерге қол жеткізесіздер деп мен ойлаймын. Бәрі дұрыс болады. Осылайша орталықты жоғары бағалаған Қасым Жомарт Тоқаев бұқаралық спортты дамытып, жастарды көбірек тарту керек деді. Облыстың экономикасы да қарқын алған, түрлі инновациялық, инвестициялық жобалар Сарыарқа аймағында сәтті іске асып жатыр. Қорғаныс саласына қажетті құралдарды шығаратын зауыт соның дәлелі. Тіпті ТМД елдері арасында өндірісі автоматтандырылған мұндай кәсіпорын санаулы. Өнімі жақында Өзбекстан, Беларусь, Израиль секілді елдерге экспортталмақ. Қандай да бір зауыт салу жайлы айтқанда облыстың экологиялық жағдайына да мән беруіміз керек. Әрине, экономикамыз үшін инвестициялық жобалар қажет. Табиғатты да аялауымыз тиіс. Әсіресе Балқаш көлінің ластанып, құрғауына жол бермеуіміз керек. Ал бұл Қарағанды ферроқорытпа зауыты. Темірдің беріктігі мен коррозияға төзімділігін арттыруға қажетті элемент ферросилицийді өндіреді. Ол құрылыста, кеме, ұшақ және машина жасауда кең қолданылады. Жоғары технологиялы зауыттың өндіріс көлемі 180 мың тонна. Жақында 4-ші пеш іске қосылса, ол 240 мыңға жетеді. Сөйтіп, әлем бойынша 5-ші орындағы кәсіпорын 4-ші орынға көтерілуді көздеп отыр. Ол үшін қатаң карантин кезінде де талмай еңбек еттік, дейді компания құрылтайшысы. На время пандемии кто работал? Карантиндік шектеулер кезінде жалақыны екі есе өсіріп, вақталық режимде жұмыс істедік. Тоқтаған жоқпыз. Соның арқасында өнімімізді 20 емес, 37 елге экспорттайтын болдық. Әрі зауыт экологиялық таза, улы газ 99,8%-ға тазарып шығып, жиналған қалдықты да кәдеге жаратып отырмыз. Президент өндіріс орнын жоғары бағалады. Жақын болашақта осында көмір байыту және тағы бір ферроқорытпа зауыты пайда болмақ. Мемлекет басшысы инновациялық жобаның сәтті іске асуына тілектестік білдірді. Бұл қажетті жоба. Экономикамыздың маңызды активі. Елімізде индустрияландыру бағдарламасын іске асыруға үлкен серпін береді.
Президент ArcelorMittal Теміртау зауытының жұмыс барысымен де танысты. 13 мың адам еңбек ететін кәсіпорын 2008 жылдан бері арматура, қаңылтыр секілді түрлі металл өнімдерін шығарады. Өндіріс көлемі 5 миллион тоннадан асады. Өзбекстан, Тәжікстан, Ауғанстан, Қырғызстан, Ресейге де шығарамыз, сатамыз металлымызды. Осы Астанадағы, бар айтқанда жалпы Қазақстандағы қалалардағы жаңа үйлер салынып жатқан біздің арматурадан салынып жатыр үйлер. Бұл кәсіпорынның алдында тұрған міндеттер аз емес, сондықтан оларды бірте-бірте шешу керек. Премьер-министрмен сөйлестім. Қазір облыстың әкімімен бірге бірнеше мәселелерді талқыладық. Оларды бірте-бірте шешу керек. Мемлекет басшысы металлургия саласында бұл зауыттың шоқтығы биік екенін атап өтті. Бір кездері мұнда елбасы Нұрсұлтан Назарбаев та еңбек еткен. Сөз соңында президент ұжымға сәттілік тілеп, өндірісті арттыру жөнінде тапсырма берді.